Қайдасың айда, жерде күнде айда, қандай мекен жайда, түсімдейді. Қайдасың айда, жерде келші айда, табамын алайда, түсімдейді. Бірдеңе айтсам ешкімге айтпайсың ба? Немене? Ішіме сыймай баратыр да. Айтса, айтса, айтса. Ренжімейсің ба? Жоқ, жоқ. Е! Не айтып отырсыңдар, е? Айтпа, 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 брат. Айт, брат, айтпа. Ешкімге айтпайсың ба, родной брат? Ренжімейсің ба, я? Жоқ, жоқ. Серьезно? Иә. Бекер, қалжан келеді, қалжан айтпай, қалжан айтпа деп жатқандар. Ә, брат, сен біреуге айтып қояды дейсің. Айтпаймын, Шойша ма? Айтып қояды, брат, айтып қояды. Жоқ, жоқ, айтасың. Айтасың. Еба. Брат, ешкімге айтпа. Ешкімге айтпа. Е, не отыр, не отыр, айтсаңдаршы маған. Брат, Асқар айтып қояды. Асқар, Асқар айтып қояды, точно айтып қояды. Міне, түн жамылып тұр ғой. Точно ма? Ешкімге айтпа, брат. Айтпаймын. Қош. Крис, Брат, Крис айтып қояды деймін. Айт, ладно, ладно, айтамын. Айтамын. Брат, мен Человек-паукпын ғой. Шетелде жүріп құжаттарды да жоғалттым, бір жағынан қарным да ашып кетті. Ей, сен бізге ақшаларды бер, әйтпесе атып түсіремін. Атам десеңдер, атыңдар, өзім итак қарным ашып тұр, өлейін деп тұрмын өзім. Екеуіне қара маска киіп алғансыңдар. Ақшаларды шығар, есәләң. Қарным ашып тұр, тамақ беріңдер, сосын атыңдар сосын. Түсінсем бұйырмасын, сайтан алғыр, не дейсің? Қарным ашып тұр, ағылшынша қалай болады ол? Қарным ашып тұр, қарным ашып тұр. Ақшаларды шығар. I don't understand you. I don't understand you. Сайтан алғыр. Oh my God. Құдайым ау. Қарным ашып тұр. Достар, темекі бар ма, достар? Шекпейді ма өзің? Шегу керек болып тұр да, қазір. Тыныштық па? Ойбай, сен тарта берсең, мен айтып беремін ғой қазір. Кеше түнде тойып ұйықтадым, Фейсбукқа қойып ұйықтадым, сүйгеніме үйленіп апсың, сонша ақшаға күйіп ұйықтадым, тойыңа сенің бара алмай ұйықтадым, Айгүлмен 10 жыл жүргенмін, бірге ойнап, бірге күлгенмін, үйленгеніңді сенің естіп, шыдай алмай ішім үлгердім, жоқ қашамай қалай үйлендім, Айгүл жексұрын бала екенсің. Жексұрын екен ғой, айуан екен ғой. Лист родной. Бәрі айтады ғой, Роналдо мықты, Роналдо айырады деп ше. По идее, Месси өздігін жасап тастаған ғой, білесің ба? Жігіттер, мен қайттым, ойнамаймын. Е, не болды? Ой, шеше, паста бермейсіңдер, айқайлап жатыр, айқайлап жатыр, дым бермейсіңдер. Ема, родной, өшіп қаласың ғой, прикинь. Е, не болды? Қанша болды футбол ойнамағалы, никотин бәрін шығарып тастадың ғой денеден ше. Қой, мен никотин кіргізіп алайын. Ой. Е, брат, Макс кешке футболға шақырып жатыр. Футболға? Иә. Ой, мен бармаймын, родной. Е, неге? Ой, шеше, шақырып аласыңдар да, барып отырғызып қоясыңдар. Е, не болды, ақсандап жүрсің ғой? Е, кеше Мақсат қой аяқтан бір берген. Е, абайлашы, басқа жерде періп алмасын сені. Е, родной, бір нормальный аяқ киім алу керек еді. Е, не болды, нормально ғой? Просто аяқ киім бар ғой, бачам киген, атам, атамның атасы киген. Енді? Өңшең футболисттер ма бірдеңе ғой. Е, брат, неге кеше Мақсаттың алдында сүмірейіп тұрсың, а? Ой, төбелесесің ба, төбелесесің ба дейді. Айттым, мен кел футболдан жарысақ, наебывать ет дедім. Періп аламын, родной, а так смело. Е, ол сен футболдан да төбелессе де періп алады. Жоқ, ей, футболдан пере алмайды. Біз Африкада тұрсақ. А? Ана кабанның 5 баласы бар, 5-еуі де әйтеуір машина алып тірлік істеп жүгіріп жүр ары бері, а? Қай жерің кем солардың? Қай жерің кем, а? Или кем ба бір жерің? Әйтеуір бәрің бір адамсыңдар ғой, әйтеуір соны жүгіріп-жүгіріп тірлік істегенін білмейсіңдер. Так, ну, міне. Маған 20 теңге беріңіз, мен сізге 500 теңге беремін. Магазинде осындай жағдай болады. 20 теңге, иә? Ей, киіп алсайшы. А, ойбай. Тиын шығады деді. 20 теңге болды негізі менде ше. Мә, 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 мә. Бейшара, құршы барайын. Очереттің бәрін алып. Рахмет. Қанша болды? Мен сізге 500 теңге беремін, сізде 20 теңге бар ма? Сізден 4600 теңге. Каспий Голд бар ма? Бар, бар. Аға, Каспий Голд іздеп жатыр едім ғой. Былай жазсасай, 8700. Ой, аға, айтпайсыз ғой, ертерек адам. Любой ремонтқа родной. Ассалаумағалейкум, аға, Медет строй ма? Есік жұқа материалдан алып қойсын. Көрінбеші, дауыс. Кім істеп жатыр үйді? Өзім істеп жатырмын ғой. Ой. Аға, аға, сізге істетейін деп жатырмын сол енді. Мынандай ақ лампочка салмаңдар. Неге, аға? Мына ертең сәуле түсіп адамға зиян, білесіңдер ма? Құр ана сары лампочка алып келіңдер ғой. Ой, аға, тұра берсін. Маған бәрі, мен тұрмаймын ғой. А, бол. Құр кет мынадан бір үлкендердің дауысы бар. Ой, үлкен не қыласың бір адамнан? Ертең мынау әр бәле бітел Болды, болды, бір адам, мынау жарылып кетті ғой. Қанша қосасыңдар цемент? 3-ке 1 қосып жатыр ғой. 3-ке 2 қосуларың керек. Қандай цемент қостыңдар? Құрғақ. Сұр цемент қосу керек еді ғой. Сұрамайсыңдар ма бірінші? Медет стройға нелер кіреді өзі? Мебель, дизайн, үшін кафель, оформление, бәрін өтіріп. Маған қара жер берші, кәдімгі поля берші, үйдің кілтін алып келіп беремін ғой саған. Базар жоқ. Роналдоның үйін көргенсің ба? Иә. Күшті, иә. Ұнайды маған.